Ал Риддерде шұңқырға тұтастай түсіп кеткен үйдің тұрғындары ақыры қоныс тойын тойлайтын болды. Апаттан аман қалған отбасы жаңа пәтерге қоныстанды. С Настей два дня, вот эти три дня полностью по магазинам выбираем посуду, мягкий инвентарь, где что вот это вот. Ну, естественно, вот эти вот три дня, где-то не хватает времени, то, что Настя говорила, мелочевка. Ну, скажем так, ложки и вилки мы видели, какие хотелось бы, мы их приобретем. Отбасы мұндай аз уақыт аралығында баспаналы боламыз деп ойлаған жоқпыз дейді. Жиһаз қойылған жаңа үйде тұруға барлық жағдай жасалған. Алайда қазмыр жағы да, қожайындар жағы да пәтермен айыппұл құнын атауды жөн көрмеді. Бұл міне осыдан бір ай бұрын бар жоғы 10 секундтың ішінде Татаринговтар үйінің тереңдігі 21 метр шұңқырға аударылып түскен сәті. Опырылып қалған орға құлаған үйден дер кезінде шығып үлгерген отбасы мүшелері дін аман. В принципе, все учитывалось, как бы, и по мебели мы полностью ездили, все выбирали. Я как бы еще не пришла как бы в себя, поэтому я вам ничего толком не могу сказать по этому поводу. Конечно, оно все полностью изменилось.